Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осы жылдың хит пирогы ауызда еритін дәмді шығыс тәттісін дайындайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға жұмыртқамызды салып, оның үстіне қантты салып, жақсылап венчиктің көмегімен араластырамыз. Енді осының үстіне бөлме температурасындағы сары майды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Електен өткізілген ұнымыз бен қамыр қопсытқышты қосып, қасықпен араластырып аламыз. Одан кейін ұнымыздың келесі бөлігін салып, қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Қамырдың ортасында түйіршік қалмайтындай етіп, жақсылап илеп алыңыздар. Еленген қамырды салафанға салып, 30 минутқа тоңазытқышқа саламыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін өрік, мейіз, жаңғақты жуып, кептіріп аламыз. Одан кейін өрікті осылай кішкене бөліктерге бөліп тураймыз. Жаңғақты да дәл солай турап шығамыз. Көбірек жаңғақ қоссаңыздар, пирог өте дәмді болып шығады. Енді формаға қамырымызды салып, бортик жасаймыз. Форманы майлаудың қажеті жоқ. Осылай қолымызбен қамырды жайып аламыз. Одан кейін осылай бортиктарын жасаймыз. Енді бортигіміздің үстін тегістейміз. Одан кейін шанышқымен қамырды тесіп аламыз. Сосын мейізімізді саламыз. Одан кейін өрігімізді саламыз. Сосын грек жаңғағын салып, үстіне құрамы таза сгущенканы қолдануымыз керек. Мен 3 желания сгущенкасын қолдандым. Сіздер айналайындікінде қолдансаңыздар болады. Құрамы таза сгущенка қолданғанда ғана бұл пирогымыз өте дәмді, карамельді болып шығады. Енді алдын ала 180-190 градус қыздырылған пеште 20-25 минут пісіріп аламыз. Осымен біздің оңай әрі дәмді, шығыс тәтті пирогымыз дайын. Менімен бірге жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған жібек, әлі талай әртүрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет.